алтынбет атамыздың күйі «Сылқылдақ». Сылқылдақ күйінің бірінші бөлімі. Енді талдауға кірсек, бірінші 5 рет төмен ашық шек ойнайсыздар және ашық шек ойнағанда фаршлаг алып отырасыздар. Ары қарай ашық шек ойнаймыз. Асты ашық қала береді. Үстін 3-ші саусақпен 5-ші дыбысты ойнаймыз. Және үстін ашамыз. Асты 2-ші дыбыс 1-ші саусақпен жоғарғы ағыз. 2-ші саусақпен 4-ші дыбыс астыңғы шек. Жалғыз өзін ойнаймыз. Төмен жоғары. Тағы да осы жерге дейін көрсетіп өтейін. Ары қарай 1-ші саусақпен 2-ші дыбыс төмен ойнаймыз және 3-ші саусақпен үстіңгі шек 5-ші дыбысқа лига жасаймыз. Асты ашық болады сол кезде. Жоғарғы ағыз 2-ші дыбысты ойнаймыз. Және 2-ші саусақпен 4-ші дыбыс астыңғы шек. Осы тақырыпты қайттан қайталап ойнаймыз. Үшінші рет ойнағанда басқаша тақырып жүреді. Енді 1-ші саусақпен 4-ші дыбыс төмен ойнаймыз. Және 4-ші саусақпен 7-ші дыбысқа лига жасаймыз. Тағы да көрсетем. Енді басынан бастап
осы жерге дейін тағы да асықпай ойнап көрсетейін. Ары қарай тақырып астыңғы шекте жүреді. Төмен жоғары қағыстар. Бірінші саусақ пен екінші дыбыс. Ары қарай екінші саусақ пен жетінші дыбыс. Төртінші саусақ пен тоғызыншы дыбыс. Екінші саусақ пен жетінші дыбыс. Қайтып екінші дыбыс бірінші саусақ пен. Екінші саусақ пен жетінші дыбыс. Төртінші саусақ пен тоғызыншы дыбыс. Жетінші дыбыс екінші саусақ. Төртінші саусақ тоғызыншы дыбыс. Екінші саусақ жетінші дыбыс. Ары қарай бірінші саусақ пен екінші дыбыс. Бірінші саусақ төртінші дыбыс. Екінші саусақ бесінші дыбыс. Төртінші саусақ жетінші дыбыс. Бірінші саусақ төртінші дыбысты ойнаймыз да төмен қағаз. Үстіңгі шек жетінші дыбысқа үшінші саусақпен лига жасаймыз. Екінші саусақ бесінші дыбыс астыңғы шек. Екінші дыбыс бірінші саусақ. Екінші саусақпен жетінші дыбыс ойнаймыз төмен қағаз. Және төртінші саусақпен тоғызыншы дыбысқа лига жасаймыз. Екінші саусақ жетінші дыбыс. Бірінші саусақ төртінші дыбыс. Тағы да осы жерге дейін асық ойнап көрсетемін бірнеше рет. Тағы көрсетем. Енді сіздерге түсінікті болу үшін бірінші бөлімді толығымен асықпай бірінші рет ойнап көрсетем.
бетіне түсінікті болу үшін сәл жылдамдық қосып ойнайын.